Батыр ол есімі ақталады, жыр болып жүректерде сақталады. Ғасырдан ғасырларға аңыз етіп, ұрпағы мәңгі бақи мақтанады. Бүгінгі күн көптен күткен салтанатты күн. Зымыраған уақыттың қанатында жеңістің міне 75 жылдығы да келіп жетті. Ешкімде еш нәрседе ұмытылмақ емес. Бұл сөз өткенге емес, болашаққа арналған. Олай болса, ұлы жеңістің 75 жылдығына орай құттықтауымызды өлең жолдары арқылы жеткізгіміз келеді. Қамықпаған қиындықтың үрейінен, өздеріне сыйлап қырдың гүлінен, бүгінгі ұрпақ бақытты ұрпақ атанып, құттықтаймыз ұлы жеңіс күнімен. Сегодня день великий, день победы. И в славный день хочу я пожелать счастливой, мирной, долгой жизни и войн жестоких никогда не знать. Пусть на планете воцарится счастье, а горе стороной всех обойдет. Лишь ласковое солнце всем нам светит, и мирный майский дождь пройдет. Жеңіс күн ардагерлер әперген, желбірел қызыл туды көтерген. Туған елін жау қолына қалдырмай, ерлікпенен ел парызын өтеген. Ардагерлер ұзақ өмір сүріңдерші, арамызда ардақ болып жүріңдерші. Құрметтейді жеңісті мамырдағы, бақыттан, рахаттан күніңдерші. Ардагер аталарға мың алғыс, қызығын сыйлаған бұл дүниені. Келешек ұрпағының бақыты үшін, батырлықпен қорғаған жаудан жеңген. Көзінде отты жасын бар, сан жырлар оны жаңырпақ. Келешек ұлы ғасырлар өкіне қарап таңырқап. Жеңілдеп бәзін аманда, үлесін алған ауырдан. Күрделі біздің заманға ұқсайды қайсар бауыржан. Аялап оны алыста, тербеген дала бесігін. Бауыржан болып соғыста жарқ етті қазақ есімі. Мы празднуем сегодня День Победы, и в этот день тебе желаю мира я. Пусть никогда война к нам не приходит, и счастливо живет всегда земля. Пусть по утрам нас будет птичий гомон, и радует их свежестью трава, а солнце светит ярче и теплее, и облака плетут на небе кружева. Құтты болсын жеңіс күні ағайын. Көптен күткен ұлы күн деп жар салайын. Ата-бабам қан берісіп шайқасқан, ата-бабам намыс бермей айқасқан. Жеңіс күнін қарсы алайық бәріміз, жеңіс күнін тойлайық жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагерлер ағаларға мың алғыс.